Хабарымыз жалғастырамыз. Футболдан Қазақстан клубында өнер көрсететін жергілікті Қызылжар футбол клубының қарсыластары анықталды. Жеребе тастау қорытындысы бойынша Петропавлдық ұжым А тобына түсті. Жерлестеріміздің қарсыласы оңтүстік қазақстандық Мақтарал мен Шымкенттің нөмір 7-ші олимпиада резервіндегі балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі командасы. Бұл ойындар наурыз айының 28 мен сәуірдің 6 аралығында өтеді. Барлық кездесулер оңтүстік Қазақстан облысында ұйымдастырылмақ. Іріктеу сынынан іркілмей өткендер Қазақстан Республикасы кубогының 1-8 финалына жолдама алып, премьер-лига командаларымен күш сынасады. Ал 1-ші лига ойындары сәуірдің 15-і күні басталады. Қызылжар СК командасы өзінің алғашқы кездесуін сырт алаңда Мақтаралға қарсы. Үйдегі ойынын сәуірдің 22-сі күні шығыс қазақстандық Алтаймен өткізеді. Айта кету қажет, биылғы маусымда 1-ші лигада 10 құрама бақ сынасатын болады.